Батыс Қазақстан облысының Бәйтерек ауданы Мичурин ауылдық округінің тұрғындары өз қаражаттары есебінен балалар сырғанағын салып алған. Қажетті қаражат бір аптада жиналып, сырғанақ үш күнде дайын болған. Ал жерді әкімдік кәсіпкерден уақытша пайдалануға алған екен. Сюжеттен көрейік. Әлеуметтік желі қолданушыларын Мичурин ауылында түсірілген видео таң қалдырды. Жергілікті тұрғындар өз күштерімен балаларға арналған үлкен сырғанақ салуға ақша жинапты. Бұл үшін оларға тек бір апта уақыт, әрі азғана сома қажет болған. Ұйымдастырушылардың айтуынша, сырғанақтың құрылысына ауылдың WhatsApp тобында ақша жинау туралы хабарланған. Небәрі 6 күнде 400 мың теңгеде қаражат жиналыпты. Сырғанақты құрастыру оңай, кез келген ауыл ақша жинап, осындай қыз-қызығын ұйымдастыра алады. Бұл үшін миллиондар мен тендерлер тағы да басқа қажет емес, дейді ауылдықтар. Бұл идея сол өзіміздің ойымыздан шықты, халықтың арасында, жастардың арасынан ойлап тапқан идея ол. Жазда бұл жерді жауып қойуға тырысамыз, және де бұл лак красочный әлі жасалған жоқ, қысы қыс болған себепті. Сосын осы ауыл тұрғындарына, балаларға қыс мезгілінде әрдайым ашық болуға тырысады. Бұл ретте ауыл әкімі тұрғындардың бастамасын қолдап, жеке қаражатында беріп көмек көрсетті, және депутаттарда үлес қосып ақша жинауға атсалысқан. Асан Мичурин ауылында частный зона отдыха бар, сол балдар барады, ақша төлейді. Бірақ мынау горка бәрі тегін түрде, бүгін любой адамдар келе береді, горка пайдалануға болады. Наблюдение, видеокамера наблюдение бар, өзіміз қорғаймыз. Қауіпсіздік сақтау бойынша біздерде өзіміз акимат арқылы рабочийлар бар. Демалыс күні сырғанақ салтанатты түрде ашылып, жүзге жуық ауыл тұрғыны нақ осы жерден табылған. Бүгінде балалар бос уақыттарында таза ауада серуендеп, қыз қызықтарынан құр қалмай жүр. Айнұр Төлеуғалиқызы, Айболат Жағыпар, Александр Грабарев, ТДК қыркүйек телеарнасы.